Қарағанды облысындағы тасқын су тартылып келеді. Төтенше жағдай кезінде эвакуацияланған 12 мыңға жуық адам үйлеріне оралды. Бұл туралы бүгін Ішкі істер министрлігінің төтенше жағдай комитетінің хабар беру және халықты оқыту бөлімінің бастығы Руслан Иманқұлов мәлімдеді. Оның хабарлауынша тасқын кезінде облыстағы 9 аудан 48 елді мекен және 2 қыстақты су шайған. Қазір ондағы 7 аудан қайта қалпына келтіріліп, тұрғындар баспаналарына орала бастады. Ақмола облысы бойынша да су сору жұмыстары жүргізілуде. Өңірдегі 168 үйдің 144-нен су кетті. Ал өткен тәулікте облыс тұрғындары көшірілген жоқ. Солтүстік пен Шығыс Қазақстан және Павлодар облыстарына баратын жолдар қайта жөнделді. Еліміз бойынша автомобиль жолдарының 77 учаскесі қалпына келтірілді. Статистикалық мәліметтер бойынша тасқын су кезінде 16 мыңнан аса адам қауіпсіз жерге көшірілсе, қазір 13 мыңнан астамы үйлеріне оралды. Одан өзге қасселден қорғау мемлекеттік мекемесі алдағы күндері Нұра өзенінде су деңгейінің көтерілу қаупі бар деген ақпарат берді. Яғни Ақмола облысының Қорғалжын ауданының су басу қаупі бар дейді мамандар. Су астында қалған 2434 үйдің 2173-нен су кетті. Бірлескен күштің арқасында 22588 метр уақытша бөген тұрғызылды және 363417 текше метр су сорылды. Су тасқынына қарсы іс-шараларға барлығы 6444 адам жұмылдырылып, 1707 бірлік техника, 153 су соратын құрылғы және 112 жүзу құралы қамтылды.